Сәлем достар. Қайырлы күн, қайырлы кеш. Бүгінгі менің сіздерге көрсетейін деп отқан тақырыбым Windows операциялық жүйесінің құпиялары. Әрине барлық құпияларын көрсету мүмкін емес. Оны бірнеше сабақтарға түсіретін болам алдағы уақытта. Бірақ ең маңызды, бәлкім сіз білмейтін, сізге пайдасы тиіп қалатын, бәлкім сіз жүйелік администратор болғыңыз келіп, компьютер жөндеу арқылы ақша тапқыңыз келсе, бұндай кішігірім құпияларды білгеніңіз өзіңізге пайда. Сол себептен осы тақырыпты сіздерге соңына дейін көріңіздер. Қызықты болады деп ойлаймын. Ал енді менің каналымды алғаш көріп отқан көрермендерім болса, міндетті түрде каналыма жазылып кетіңіздер. Ал дайын болсаңыздар, онда бастайық. Ең бірінші мен бір папка создавать етейін, сіздерге түсінікті болу үшін. Бұл жерге мен жазам. Менің құжаттарым деп қояйын. Менің құжаттарым. Осының ішіне бір папка создавать етейін. Маңызды деп мысалға. Нарада кетіп қалды. Тілді ауыстырамыз. Тілді кім білмейді? Егер ауыстыратын болса Alt Shift немесе Ctrl Shift. Сізде қалай настройка жасалған? Менде Alt пен Shift ыстық клавишасының комбинациясы арқылы тілді оңай ауыстырам. Маңызды деп қойып қоям. Осы жерге бір кез келген бір нені бір файлды ала салайын. Мысалға қандай бір файлды алайын? Photoshop туралы бір видеоны алайын да салайын. Міне Photoshop туралы бір видеоны салдым. Енді осы файлды менің маңыздының ішінен қалай тығып тастайым? Осы жерге барасыздар, оң жағында свойствоға кіресіздер. Скрытый деген кнопканы таңдайсыздар. Тығып тастау. Осы жерде применение изменение только к этой папке. Егер жалғыз соның ішінде бір файл, осы папкаға ғана немесе бірнеше папка болатын болса, жалғыз осының ішіне кіретін барлық папкалерге тығып тастайым дейтін болсаңыз, онда осыны таңдайсыздар. Екіншісін данной папке ко всем вложенным папкам и файлым деген осының ішіндегінің барлық файлды жалпы осының ішіндегі папканың ішіндегін көрсетпей тастау керек бізге. Применить дейміз. Енді осындай сізде тұрады. Мынандай меню шығады, мынандай меню болады. Соның ішінде сервис, параметры, папки. Осы жерде видтің ішінде по умолчанию восстановить десеңіздер, не показывать скрытые файлы. Мына жерде үшеуінде галочка тұру керек. Применить, окей десеңіздер, қарасаңыздар, менің құжаттарымның ішінде папка жоқ. Көрдіңіздер. Міне, осылай өздеріңіздің папкалеріңізді тығып тастай аласыздар. Енді жауып тастаймын. Қайтадан менің құжаттарыма кіремін. Осы жерде папканы қалай шығарамын қайтадан? Ол үшін мой компьютерге кіремін. Так, упорядочить деймін. Предоставление. Сосын мына көрдіңіздер, мына жерде не үшін мен нені көрсеткім келеді? Қараңыз, мына ішіне кірген кезде бағанағы меню жоқ. Сіздерде меню болмаған кезде міндетті түрде кез келген ненің ішіне кіресіздер, мой компьютер мысалға. Соның ішінде упорядочить деген кнопканы бассаңыздар, предоставлениенің ішінде строка меню деген шығарып алыңыздар. Міне шығарып алсаңыздар қандай керемет. Мен құжаттарым ішінде еш нәрсе жоқ. Осыны енді біз шығарамыз. Ол үшін сервис, қайтадан параметры папкаға кіресіздер. Қалай қойдыңыз, солай аламыз. Мына жерге кірген кезде показывать дейсіздер. Егер системный файл, зашифрованный файл болсын, аналардан скрывать алып тастасаңыздар болады. Burada бізге алудың қажеті жоқ. Бізге тек көрсету керек скрытыйды. Менің құжаттарымның ішінде міне көріп тұрсыздар. Файл көрсетіп тұр. Сондықтан қайтадан кіріп, скрытыйды алып тастаймыз. Применить только к этой папке, окей десеңіз, сіздер мынандай прозрачный неден алып тастайсыздар. Енді мына жақтан мен по умолчанию қойып қойған дұрыс. Өйткені скрытый файлдарды по умолчанию, восстановить по умолчанию десеңіздер, Windows өзінің стандартты орнына бәрін қайтып алып келеді. Сондықтан сіздің папкаңыз енді ешқашан жоғалмайды. Өйткені біз орнынан шығарып алдық. Міне, осындай бірінші құпиясы. Бұл папкаға қалай значогын папканың ауыстырғыңыз келсе, осы жерге кіресіздер. Және безопасность деген бар, настройка деген бар. Міне, сменить значок деген бар. Осы жерде өзіңізге керек кез келген значокты қойып аласыз. Мысалға мен қызыл значокты қойғым келеді. Окей, применить, окей. Міне көрдіңіздер. Мен осындай папкаға өзіме керек значокты қойып алдым. Көрдіңіздер?
енді қайтадан орнына кірейік, настройкаға берейік, сменить значок, восстановить по умолчанию дейік. По умолчанию деген орнына қалпына келтіру. Міне көрдіңіздер. Міне значокты кез келген өзіңіз Paint'та суретінде сызып алып, фотошопта жасап алып қойсаңыз да болады. Бұл құпияның бірінші түрі болатын. Келесі бізде сіздерге көрсетейін деген құпияның түрі ол пуск все программы стандартның ішінде білесіздер выполнить деген бар. Осы выполнитті ыстық клавиші арқылы Windows R дегенді бассаңыздар, осы жерге барлығы ойлайды, осы выполнить командасы не үшін керек деп. Пайдасы не деп? Пайдасы бұл команданың өте зор. Егер сізде Windows'та, мысалға, компьютердің ішінде мынандай білесіздер, мынау компьютер қосылған кезде автозагрузка дейді. Сіздер қай программаны аштыңыздар, қай программаны автозапуске қойдыңыздар, осы жерде Windows қосылған кезде барлық сіздерде мысалға бірнеше жерде программалар автозапускте болуы мүмкін. Бұл жерде программа, Photoshop, торрент, тағы басқа көптеген программаларыңыз автозапускте болуы мүмкін. Сіздердің сондықтан компьютерлеріңіз қосылған кезде өте ұзақ қосылуы мүмкін. Егер сіздің компьютеріңіз вирус кіріп кетіп шаршаған болса, немесе оперативті жадыңыз аз болатын болса, өте сіздер автозапускте толып тұратын болса, даже мықты компьютерлердің өзінде біраз қосылам дегенше уақыт кетеді. Біріншіден, екіншіден, компьютеріңіз әлсіз болса, онда компьютеріңіздің жағдайы өте қиын болады. Сол себептен осы жерде тұрған мен бәрін алып тастағам, көрдіңіздер. Мен мысалы CCleaner'дің өзін алып тастағым келсе, оны қалай жасаймыз? Windows'терге кіресіздер, выполнитқа осы жерге жазасыздар. Ең маңызды команда, біліп алыңыздар, кез келген жүйелік администратор білу керек. msconfig деген, қайтадан бір көрсетіп жіберейін. Жылдан бір msconfig деп жазылады ағылшын тілінде. Осы жерге міне выборочный запуск, обычный запуск деп таңдасаңыз болады. Осы жерде бізге керегі, бір жерде службаларды қарасаңыз болады, қай службалар мына жерде состояниесын, қай служба мысалға тоқтап тұр. Егер мысалға жұмыс істеп тұрған службаларды, мысалы аудионы өшіріп тастағыңыз келсе, өшіріп тастаса сізде аудио ешқашан болмайды. Сол сияқты службаларды осы жерден қарап алатын боласыздар. Бізге керегі маңыздысы автозапуск. Көрдіңіздер, автозапуск менде көбісін мен жерде алып тастағанмын. Өйткені компьютерім соның арқасында бірден жылдам қосылады, жылдам жұмыс істейді. Автозапускте тұрса, ол азуды да жейді, сіздің оперативтік жадыңызды өзі аз болса. Оның үстіне, оны алып тастамайынша компьютеріңіз интернетті қосқан кезде одан сайын баяу жұмыс істейді. Сондықтан міндетті түрде автозагрузкадан керек емес, системный емес файлдарды, программаларды алып тастаймын. Мысалы, CCleaner маған керек емес. Маған не керегі бар автозапускте? Мен өзіме керек кезінде қосып аламын. Мына жерден рабочий столдан жіберіп. Сол себептен алып тастаймын галочканы, применить деймін. Окей деймін, перезагрузка сұрайды, больше не показывает, перезагрузка беру керек міндетті түрде, мен енді бермеймін. Келесі өзі компьютерім перезагрузка берген кезде менде CCleaner уже жоқ болып кетеді. Міне, керек емес, сіздерде бірнеше программа тұруы мүмкін, соның барлығын алып тастайсыздар. Енді тағы көрсетейін дегенім, выполнить арқылы алдында айтқан болатын, егер ұмытып қалған болсаңыздар, кез келген компьютер алған кезде, сіз ол компьютердің сатып алған кезде қандай оригинал, сіздің Core i3 материнский платаның моделі мынандай, видеокартасы мынандай, азуы мынандай деген сияқты, қандай операциялық жүйе түрі деген сияқты нақты, ешқандай суретсіз нақты компьютердің өзінен біліп алу үшін ешқашан алданбаймын десеңіздер, осы dxdia командасын жазсаңыздар, осы жерде, міне мына жерде имя компьютері қандай, текущий дата қандай, мына жерде система қандай тұр, қанша разрядтық тұр. Мысалы, менде Windows 7 тұр, көбісі айту мүмкін, енді менде сізде неге Windows 7 тұр деп. Маған өзі ыңғайлы интерфейсі. Әрине Microsoft қазір бұл Windows 7-ден отказ берді, ешқандай обновление жоқ. Бұл енді домашний компьютер болғаннан кейін маған ыңғайлы, ешқандай кедергі жоқ. Өзіме жай үйдің компьютермен жұмыс істеуге ыңғайлы, сол себептен әзірге мен ауысқан жоқ. Бірақ алдағы уақытта азуымды компьютерінің жұмыс істеу қызметіндегі құрылғыларды күшейтетін болсам, бұл Windows 10 қоюға да. Мен әрине маған қоюға болады, бірде Core i5 көріп тұрсыздар, 9 гигабайт, 8 гигабайт азу, видеокарта мықты. Маған негізі қоюға болады. Бірақ енді бұл туралы әңгіме кейін айтатын болам бөлек, может быть, сабақтарда. Бізге керек көріп тұрсыздар. Міне модель компьютер System Product Name бұл материнский платаның
міне мануфакта дейді, систем дейді, изготовитель компьютер. Осы міне материнский платаның аты, кез келген драйверді осы арқылы іздейтін боласыздар компьютермен. BIOS қандай, процессор қандай, қанша частота гигагерцте, азу қанша, міне осы жерден барлығын. Мына жерден енді видеокартаңызды көруге болады. Менде GeForce GT 630 екен, 2 гигабайт азу, гигабайт несі екен, память екен, видеоның өзінің жаман компьютер емес, болады. Осы звук, осы жерден міне осы көрсетейін деген командам осы маңызды командалардың бірі, құпиялары. Кім білмейді, осыларды көрмеген болсаңыз, түсінбеген болсаңыз, коммент жазып, лайк басып кетіңіздер, ары қарай жалғастырамыз. Енді көрсетейін деген бір жерде құпиямның, ары қарайғы құпиямның түрі, бір жерде мынандай нәрсе бар, жаңа выполнитқа кіресіздер. Мына жерде выполнить арқылы, мысалға сіз Windows 10, басқа да Windows операциялық жүйелерде, мысалға сіз панель управления немесе Paint-ті таба алмайсыз. Paint, калькуляторды қалай ашасыз. Міне осы выполнить арқылы кез келген программаны өзіңізге ыңғайлап, командасын біліп алсаңыз, аша аласыз. И ыңғайлап өзіңізге кез келген программаны қалай қоясыз, ол туралы да айтатын болам. Онда выполнитьпен мысалға қараңыздар. Мысалға мен calc деп жазсам ағылшынша калькулятор ашылады. Көрдіңіздер, жабамын Windows R. Мысалға мен мына жерге Ctrl ағылшынша Ctrl, так, мен ағылшынша ауыспады, Alt Shift пен ауыстырам. Ctrl панель дейді, Ctrl панель басып басам, міне панель управления менде командасы ашылды. Мысалға командный строканы қалай ашамыз? SMD десем, так, менде қате кетіп жатыр, асығып жатырмын. Так, SMD, міне басамын, менде командалық строка дейді. Міне осы жерде ашылды. Мынаны жабатын болсаңыз, мысалға бұғанда команда жазды, exit деп жазсаңыздар, шығу дейді, білесіздер. Интерді бассаңыздар, командный строкадан X-ті баспай-ақ шығып кетуге болады. Бұл не? Мышкаңыз жұмыс істемей қалған кезде өте ыңғайлы функция. Немесе жаңадан бір Windows-ке келген кезде бір программаны таппай жатсаңыз, сол программалардың команданың аттарын жаттап алсаңыз, негізгі керектер калькулятор, осы Paint. Мысалға Paint-ті қалай ашамыз? Мысалға қараңыздар, Windows R-ді басам, MS, неге MS? MS Paint дейді. Міне көрдіңіздер. Бұны қайдан біліп жатыр? Мысалға қараңыздар, пуск все программы стандартный. Мысалға мен звукозаписті ашам. Бұны қалай біліп жатыр дейсіз? Мысалға калькулятордың оң жағын басып свойствосын бассаңыздар, мына exe деген жазбаймыз, мына calc деген алдындағы сөзін жаттап алыңыз. Көрді, calc десеңіз, қазір выполнитьқа міне копировать етіп алам, Windows R-ға, то есть Windows R-ді ашам, calc-ті қоям, окей десем, міне калькулятор ашады. Енді қараңыздар, пуск программы, мысалға мен көрсеттім сіздерге басқа программа. Мысалға мен мына жерде блокнотты алайық. Блокноттың оң жағын басам, свойствосына кіресіздер. Мына жерде notepad деп жазылады екен блокноттың өзінің командасы. Аты ағылшынша Windows R, notepad, окей десем, менде блокнот ашылады. Тағы бір команданы көрейік, все программы стандартный. Мысалға звукозапись дейді. Звукозапистің свойствосына барайын. Менде sound recorder дейді. Копировать етіп алам. Жабамын, Windows R-ға барам, sound recorder, окей дейді. Міне тексеріп көреміз, начинать запись. Раз дейді, остановить дейміз, сақтаймыз, мысалға рабочий столға. Тексеріп көрейік, бір жағынан звукозаписті білмейтін адамдар болатын болса, міне қай жерден ашатынын көрсеттім, қандай командамен ашылатынын көрсеттім. Мысалға 111 деген ат берейік, сохранить. Енді мен тексеріп көрейін. 111. Начинать запись. Раз. Көрдіңіздер, менде звукозапись істеп тұр компьютерде. Оның командасы, жаңа айттым сіздерге, свойствосынан sound recorder деп аталады. Оның барлығын все программы стандартный ішінде. Енді бұл жерде бір қызық көрсетейін деген нәрсем, мысалға MS Paint деп жаздым мен. Соны Paint-қа барам, сол жағын басам, свойствосына барам, и мына жерде быстрый вызов дегенде мен өзім қоя алам. Мысалға Alt Ctrl, мысалға Alt Ctrl-ды басам, мысалға мен ағылшыншаға қойып алайын, қараңыздар. Alt Ctrl-ды басып тұрмын, ыстық клавишасын мысалға P деп жазам. Мен қойдым, применить для этих параметров требуется разрешение администратора дейді. Так, ладно, онда бітеміз. Спуск все программы.
неге бүйтіп тұр? Так, Paintқа барам, запустить от имени администратора дейік, жарайды. Мен айттым, көп жағдайларда администратордың системный файл болған кезде. Так, бізде неге бүйтіп кетті? Все программы, стандартный, Paint. Так, неге бүйтті екен? Администратордың требованиясы дейді. Міне қойылыпты, окей дейік. Енді қараңыздар, мен басып көрейін. Alt, Ctrl-P. Менде Paint ашылды. Көрдіңіздер, қандай ыңғайлы. Міне кез келген программаға өзіңіз быстрый вызов қойып алсаңыздар болады. Мысалға пуск, мысалға все программы. Давайте басқа бір программаға, например, мен калькуляторға қойғым келеді. Свойствосына барам. Мына жерге быстрый клавиатураны басам. Мысалға мен калькуляторда ыңғайлы болу үшін бірінші әріпін жаза салайын, К деп. Применить, продолжить. Продолжить деп басады екенсіздер. Мен администратор болып тұрмын. Егер администратор болмасаңыздар, өзі сұрада администратордың паролін сұрайды. Окей дейсіздер. Енді қараңыздар. Alt, Ctrl-K деп бассам, менде калькулятор ашылады. Көрдіңіздер, қандай ыңғайлы. Мысалға, сіз профессиональный Windowspен профессиональный жұмыс істегіңіз келсе, өзіңізге негізгі жұмыс істейтін маңызды программаларыңызды өзіңізге ыңғайлап осылай қойып алсаңыздар болады. Көрдіңіздер. Немесе выполнить арқылы calc деп тез ашуға болады калькуляторда. Windows'терді бастым, мына жерге бірден calc деп жаздым, ашып жібердім. Немесе ыстық клавишамен ең оңайы Ctrl-Alt-K-ны бассам, менде бірден ашылады. Міне, кез келген программаға барып, свойствосына кіріп, өздеріңіз мына жерден ыстық клавишаны алып қойып алуыңызға болады. Мен енді әрине қайтадан кіріп, мысалға мен калькуляторға бардым, қайықта калькулятор, свойствосына кірдім, мынаны алып тастайын бәрін, ниеттеймін, орнына қайтып келтіріп қоямын. Windows'тың орнында қалған дұрыс. Енді сіздерге ыңғайлы болатын болса, Paintқа барам, свойствосына кірем. Міне алып тастайтын болсаңыздар, просто Backspace кнопкасын басасыздар да, алып тастайсыз, продолжить дейсіз, бассыз, окей дейсіз. Бұл жерде де осындай нәрселер жасауға болады екен. Айтайын дегенім осы, көрсетейін дегенім бүгінгі тақырыпта құпиялар әзірге осы. Келесі сабақта кездескенше ағайындар, сау болыңыздар. Ең бастысы менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдыда қызықты осындай тақырыптарды түсіре беруге дайынмын. Комментке ойларыңызды жазыңыздар, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.